Елімізде қазір 4000-ға жуық адамға бүйрек, бауыр, жүрек, өкпе ағзаларын ауыстыру қажет. Алайда ұлттық онкология және трансплантология ғылыми орталығының мамандары Қазақстанда мұндай донорлардың аздығын айтады. Сондықтан өмір мен өлімнің арасындағы науқастардың күтуден басқа амалы болмай отыр. Денсаулық сақтау экс-министрі, танымал хирург Жақсылық Досқалиев мәйіттік донордың біреуі 5 адамды өлімнен арашалайды деп отыр. Бірақ 100 донордың тек 30%-нан ғана ағза трансплантациялауға болатынын алға тартады. Бірінші, мынау жасына байланысты. Екінші, ол ағзаның жағдайына байланысты. Үшінші, мысалы, инфекция дейміз. Соның ішінде мына вирусный гепатит Б, С дейміз. ВИЧ-инфекция дейміз, сифилис дейміз, біз инфекциясы бар аурулардың ағзасын алмаймыз. Осының барлығы әлбетте донор тапшылығына әкеп соғады. Анықталғандай, елімізде 2700 адамға бүйрек, 1700-ге бауыр, 150 науқасқа жүрек, 10 адамға өкпе ауыстыруға жет. Науқастар мұқтаж ағзалардың көш басында бүйрек тұр. Тек Астананың өзінде оған 500-ден астам адам зәру. Солардың бірі Қарлыға Жылқайдарова. Жас келіншектің жаңа бүйрек күткеніне 11 жыл болыпты. Другим подошла, мне нет, конечно. Маған сәйкес бүйрек табылмай тұр. Сол үшін аптасына 3 мәрте гемодиализге барамын. Осы емдік шараны жүргізгенде С гепатитінде жұқтырды. Бүріскен бүйрек диагнозы қойылған. Остан 11 жыл бұрын Астанада дәл осы ағзаға зәрі 16 адам болатынбыз. Бүгін 500-600 науқасты білемін. Бастысы жастарға салса екен, бізді қойшы. Ақжелеңділер қазақстандықтардың мәйіттік донорлыққа психологиялық тұрғыда әлі де дайын еместігін айтады. Көп кезекте туысының мүшелерін беруден үзілді кесілді бас тартады. Ал Испания мен Беларусьте мерт болғандардың ағзасын бірден трансплантациялайды екен. Сондықтан дәп осы елдерде біздегідей кезек жоқ. Отандық ғалымдар қалың бұқара мұқтаж сол бүйрек пен бауырдың жер астында көп дегенде 6 жылдай шіріп жататынын айтады. Сол себептен жарақат пен инсульттан миы өлген адамдардың жарамды ағзаларын алу қажет дегенді алға тартуда. Алайда дін өкілдері бұған түбегейлі қарсы. Донорлыққа 2014 жылы қабылданған пәтуамен рұқсат берілген, алайда белгілі шарттары бар дейді. Мысалы, кейбір жағдайларда болуы мүмкін, адамның миы өліп, бірақ жүрегі істеп тұруы мүмкін. Бұл жағдайда оның мүшелерін алып болмайды. Яғни жаны тәнінен ажыраған уақытта ғана өлді деп оған үкім беріледі. Осы уақытта дәрігерлер осыған үкім берген жағдайда сол уақытта ғана қолдануға болады. Оның да өзіне шарты бар. Ол өзінің тірі кезінде сол адам өзі өсиет қылған болу керек. Осыдан 4 жыл бұрын өлім аузында жатқан қазақстандық осындай өсиет қалдырып, 5 бірдей адамға өмір сыйлады. Лайла Ағжанова бұл азаматтың есімін білмейді. Врачи поставили такой диагноз, что 5 жыл бұрын 2 бірдей бүйрегім өліп қалды. Бұған сен алмадым. Тіпті шетелге барып қайта тексерілдім. Бірақ диагнозды онда да растады. 1 жыл бойы гемодиализ жасатып, қатты қиналдым. Оның салдарынан 2 бірдей инсульт алып, комада да жатқан кездерім болған. Осылай қиналғанша өліп кеткенім артық деп ойлайтынмын. Бірақ бір күні донор табылды деген бақытты хабар түсті. Қазір мен толыққанды әрі бақытты өмір сүрудемін. Донорыма ризашылығым шексіз әрине. Қазір Лейла толыққанды өмір сүріп жатыр, тіпті спортпен шұғылданып, йоганы да ұнатады. Өзі сияқты трансплантациядан өткен адамдарға арнайы жаттығулардың бейне блогын жүргізуде. Бойжеткен өзін бақытты жандардың санатына қосады. Себебі өзімен бірге кезекте тұрған таныстарының басым бөлігі көз жұмған. Салтанат Нысанбек, Нұрлан Өтегенов, Алматы телеарнасы, Астанадан.